Hayırlı gün kıymetli okuçlar. Әдеттегідей сіздермен тест талдауымызды жалғастырамыз. Бүгінгі біздің қарастыратынымыз 4-ші нұсқа. Бұған дейін біз 3 нұсқаның талдауын қарастырғанбыз. Бұл тест нұсқалары Наурыз айындағы ОБТ-ға тіркелген оқушыларға ұлттық тестілеу орталығы жағынан беріліп жатқан тест тапсырмаларының сұрақтары. Өздеріңіз жақсы білесіздер, 12-19 маусым арасында 25 маусымға дейін тапсыратын оқушыларға мүмкіндік берген. Бұл сол оқушылардың тест тапсырмалары. Енді бүгінгі тест талдауымыздың бұған дейінгі тест талдауларынан айырмашылығы, біз әрбір теориялық сұраққа толығымен тоқталамыз. Яғни қазіргі кезде көбінесе оқушылар осы теориялық сұрақтардан кішкене қиналып жатады. Сол үшін де бүгінгі тест талдауымызда әрбір теориялық сұрақтың нақты жауабы қалай шығатындығын қарастырамыз. Одан сырт, осы теориялық сұрақтарға қалай эффективті дайындалуға болады, сол туралы лайфхакпен бөлісетін боламын. Енді нақты тест талдауымызға келсек. Бірінші тапсырмада мынадай теңдеу берген. Осы теңдеу бойынша қысымды 2 есе арттыру нәтижесінде тура реакцияның жылдамдығы дейді. Бұл кинетиканың есебі. Онда біз реакцияның жылдамдығын әрекеттесуші массалар заңы бойынша жазамыз. Және жылдамдық оң реакция K оң реакцияның, яғни оң реакцияның жылдамдық коэффициенті NO газының концентрациясы. Оның квадраты екені коэффициенті 2 тұр мында. Коэффициенті дәрежесіне жазылады. Және оттек газының концентрациясы. Оттектің коэффициенті 1, сәйкесінше ештеңе жазылмайды. Мына жерден көріп отырғанымыздай, мына тік жақшамыз ол концентрацияны білдіреді. Азот бір оксидінің концентрациясы, O2-нің концентрациясы. Солардың көбейтіндісі болу керек. Бізде берілгені қысым. Қысымды 2 есе арттыру деп отыр. Әдетте қысым мен концентрацияның арасында тура пропорционалдық қатынас бар. Бұл деп отырғанымыз, егер біз қысымды 2 есе арттырсақ, 2 есе артса, онда концентрациямызды 2 есе артады дегенді білдіреді. Бірақ бұл жерде ескеру керек, қысым ол тек қана бір заттыкін арттырмайды, жалпы жүйенің қысымын арттырады, сондықтан бұл 2 есе деген сөз NO-ның концентрациясы 2 есе артты, оттектің концентрациясы 2 есе артты дегенді білдіреді. Енді бұның толық математикалық өрнегін жазуға болады, бірақ ОБТ-да бізге ең маңыздысы уақыт үнемдеу, сондықтан ол уақытты қалай үнемдейміз? Міне, берілген 2 есе дегенді аламыз, ол концентрацияның орнына соны жазамыз, 2-нің квадраты. Оттектің концентрациясының орнына тағы да 2-ні жазамыз. Бұл жердегі дәрежеміз 1. Онда 2-нің квадраты 4, 4 2-ге бөлсек 8. Енді мынау сөзге көңіл бөлеміз. 2 есе арттыру. Онда жылдамдығымызда 8 есе артады. Сонда дұрыс жауабымыз А екен. 8 есе өседі. Келесі сұрақта. Натрий хлориді молекуласында химиялық байланыстың түрі. Бұл жерде химиялық байланысты сіздерге ажырату үшін метал мен биметалды білсеңіздер жеткілікті. Міне, метал, биметалды білсеңіздер жеткілікті. Онда бізде натрий хлоридінде натрий метал, хлор биметал. Енді қарап отырғанымыздай, метал мен биметалдан құралады міне. Метал мен биметалдан құралатын ол иондық байланыс. Мыс, темір, тағы басқа. Кез келген алюминий тек қана металдан ғана тұрса, ол металдық байланыс. Ковалентті деп отырғанымыз, ол тек қана биметалдан құралады. Мысалы, SO2, NO2, SO, силициум O2, әдеттегі жай заттар, мысалы, O2, PO4 деген сияқты. Немесе көміртек, тек қана бейметалдан құралса, онда ковалентті байланыс болады. Ал енді ковалентті байланыс сіздер жақсы білесіздер, полиэсті полиэссіз болып бөлінеді. Полиэсті ол әртүрлі бейметалдан құралса. Мысалы, мына жерде силициум O2 полиэсті, СО полиэсті, NO2 полиэсті, өйткені әртүрлі бейметал. Немесе ковалентті полиэсті дегеніміз, полиэсті, ол бейметалдан құралған күрделі зат. Күрделі зат. Ал полиэссізіміз, ковалентті полиэссіз, ол бейметалдан құралған жай зат. Мына жеріне көңіл бөлу керек. Ковалентті байланыс ол тек қана биметалдан тұрады. Металдық байланыс ол тек қана металдан. Иондық байланыс метал биметалдан. Ал енді ковалентті полиэсті полиэссіз ол жай зат па күрделі зат па соған қарап ажыратамыз. Сонда жалпы химиялық байланыстың сұрақтары сіздер үшін өте оңай сұрақ болу керек. Ол жерде метал биметалды білсеңіз жеткілікті. Сонымен дұрыс жауабымыз С. Келесі үшінші тапсырмада. Алюминий ионының алюминий 3 плюс электрон саны дейді. Енді өздеріңіз жақсы білесіздер, алюминиіміз бізде 13 элемент. Атомдық массасы 27, сонда ол жерде 13 протон, 14 нейтрон және 13 электрон болады. Енді протон сіздер жақсы білесіздер, оң зарядты болады. Электрон теріс заряд, нейтронда ешқандай заряд болмайды. Мына жерден көріп отырғанымыздай, мына көкпен тұрғандар, олар бізде электрондарымыз. Әдетте міне протон мен электрон бір-біріне тең болады, яғни оң заряд пен теріс заряд тең болады. Ал енді 3 плюс деп отырған оң заряд 3-ке артық болып тұр деген сөз. Енді оң заряд 3-ке артық болып тұр. Онда 3-ке артық болу үшін оған екі түрлі жол бар. Біреу ол 3 протонды өзіне қосып алу керек. Екінші жол ол 3 электронды өзінен беріп жіберу керек.
Мына жағдайда ол протонды қосып ала алмайды, өйткені оның сыртында электрондар қоршап тұр. Ал егер ол протонды қосып алса, ол басқа элементке айналып кетеді. Ол ядролық реакция болып саналады. А онда бізге тиімді жол электрондардан айырылу екен. Яғни мына сырт қабатындағы 3 электронын ол беріп жерсе, не 3 электрон кетсе, онда бізде мына ішкі 2 қабат қана қалады. 2 8 электрон. Сонда алюминий 3 плюс та, 3 плюс та жалпы 10 электрон ғана қалады. Өйткені 3 электрон беріп жіберді. Нәтижесінде ода 13 протон бар, 10 заряд, 10 электрон бар, теріс заряд, сонда жалпы зарядымыз плюс 3. Осыдан бізде алюминий 3 плюс шыққан екен. Сонда алюминий 3 плюс деп отырғанымыз ол 3 электронын жоғалтқан алюминий атомы. Сонымен дұрыс жауабымыз А. Енді бұдан біздің түсінетініміз, егер бізде плюс деп тұрса, ол электронды беріп жіберді деген сөз. 3 плюс, онда 3 электронды беріп жіберді деген сөз. Келесі тапсырмада, бұл алдыңғы нұсқамызда да болған, 6-шы топтағы элемент атомдары қатарында атом радиусы қалай өзгереді? Яғни мынау жоғарыдан төмен қарай беріп тұр бізде, оттектен телорға қарай. Мына жерден көріп отырғанымызда міне, оттектен телорға дейін атомдардың размерлері үлкейіп келе жатыр. Яғни радиус артып келе жатыр деген сөз. Сонда бізде негізгі топшада, мысалы 6-шы топша, негізгі топшада жоғарыдан төмен қарай атом радиустары артады міне, көріп отырғандарыңыздай. А периодта міне, оңнан солға қарай радиустарымыз кішірейеді, кемиді. Сонымен дұрыс жауабымыз бізде топ бойынша берген, онда артады. Келесі 2 пи байланысы бар зат. Яғни пи байланысты біз көбінесе органикалық химияда не істейміз? 2 пи байланысы бар, ол 2 түрлі затта. Ол не? Алкадиен болу керек. Алкадиен. Немесе алкин болу керек. Алкин. Енді біздің жауаптарымызда пентин, не? Ин. Яғни дұрыс жауабымыз осы. Циклопропан. Ол жерде пи байланыс жоқ, пропан пи байланыс жоқ. Этен 1 пи байланысы бар, бутен 1 пи байланысы бар. Келесі 6-шы тапсырмада. Бұл да бізде алдыңғы 3-ші нұсқада болған сұрақ. Яғни этилен гликол қосылысын алуға болатын қосылыс дейді. Енді бұл да сіздерде теориялық сұраққа жатады. Бұл теориялық сұрақ сіздердің не? 11-ші сынып оқулығының 171-ші бетінде тұр. Мынау этиленді калий перманганатының сул ерітіндісімен тотықтырған кезде. Енді мынау О деп отырған ол тотықтырғыш. Калий перманганатының орнына жазып отыр. Этилен гликол алынады. Алыну әдісі дегенде тұр. Мысалы сіздер жақсы білетін 3 атомды спирт майларда көп кездесетін глицеринді. Біз майды гидролиздеп аламыз. Мұның барлығы теориялық сұрақтар. Бұларды сіздер кітаптан оқу арқылы ғана есте сақтай аласыздар. Сосын мысалы мынау жерді оқысаңыздар, этилен гликолды калий перманганатының сол ерітіндісі қатысында этиленді тотықтырып алатын алкендер тақырыбында білесіздер дейді. Яғни мынау 171-ші бетте ол жаңағы көп атомды спирттер кезінде айтып жатыр, алкендер тақырыбында білесіздер деп. Мынау жерде алкендерді ол алкеннің химиялық қасиеті ретінде сіздер көткен. А мынау көп атомды спирттерде сізде оны алыну ретінде өтілген. Алынуы. Сонда бір реакция сіздердің кітапта 2 рет қайталанып тұр. Әрі алкендерді қарасаңыздар міне, бұл реакция қанықпаған қосылыстар үшін сапалық реакция. Органикалық химияда өздеріңіз жақсы білесіздер, теориялық сұрақтардың маңызды бір бөлігі ол сапалық реакциялар. Алкендерді біз жалпы қанықпаған көмірсутектерді алкен, алкин, алкадиен, бром суымен анықтаймыз. Бром 2. Сондай ақ калий перманганатымен де анықтауға болады. Көбінесе балалар бром суын біледі, бірақ калий перманганатын ұмытып кетіп жатады. Калий перманганатымен де біз қанықпаған көмірсутектерді анықтай аламыз. Сонымен біздің бұл сұрақтағы дұрыс жауабымыз этилен гликолды алу үшін бізге этилен керек екен. Е жауап. Келесі 7-ші тапсырма. Хром атомының электрондық формуласы. Енді хром сіздер де жақсы білесіздер, 24-ші элемент. Бұндай сұрақтарға жауап беру үшін мынау басында электрондар санын қосып шығу жеткілікті. 2, 4, 10, 12, 18, 28. Мынау асып кетті. 29, яғни бұл никель, басқа элементке кетті. 2, 4, 10, 12, 18. Мына жерде 3, 21, 23. Бұл бізде жетпей қалды. Ванадий. 2, 4, 10, 12, 18, 23, 24, яғни бұл бізде хромға сәйкес келіп тұр. Келесі 2, 4, 10, 12, 18, 20, 26, бұл бізде темірді беріп тұр. 2, 4, 10, 12, 18, 28, 30, бұл мырышқа өтіп кетті. Яғни осылай біз басындағы электрондарды қосу арқылы да элементті таба салуға болады. Сосын тағы бір ескеретін жайт, хромның қысқартылған электрондық формуласында міне қарасаңыздар 3 D5 және 4 S1. Әдетте D элементтерде көбінесе S2 болады. 2 элементте ғана S1 болады. Ол хромда
Және мысты купрумда бізде 3D10 4S1 қысқартылған электрондық формасы. Сонымен біздің дұрыс жауабымыз С жауабы екен. Келесі 8-ші тапсырма бізде есеп берілген. Көлемі 22 де 4 литр ацетиленді толық жағу үшін қажет ауаның көлемі. Ауаның көлемі деп сұрап тұр. Онда бірінші жану реакциясын жазайық. 2C2H2 плюс 5O2 бірден теңестіріп жаза берейін. 4CO2 және 2H2O. Енді осы жерден 22 де 4 литр ацетилен дейді. Бірінші оттектің көлемін табайық. Коэффициенттер бойынша ала беруге болады. Бізде 2 де 5. Өйткені 2 де газ. Бұл коэффициенттер 22 де 4-ке көбейсек бәрібір қысқарып кетеді. Сол үшін тек қана коэффициент аламыз. Онда осыдан O2-міз 22 де 4-ті 5-ке көбейтеміз, бөлеміз 2-ге, сонда 56 литр шығады. Ал енді мына жерде қарап отырсақ, ауа оттектің көлемдік үлесі 20% деп отыр. Яғни біздің тапқан 56 литріміз ол 20% қана. Ал ауа деп отырғанымыз ол жалпы 100% сұрап отыр. Онда 100%-іміз ауа. Сонда 56-ны 100-ге көбейтеміз, 20-ға бөлеміз, сонда 280 литр шығу керек. Дұрыс жауабымыз А екен. Келесі 9-ші тапсырма. 2 мол этаннан түзілетін нитроэтанның массасы. Естеріңізде болса, біз 3-ші нұсқада бұл реакцияны қарастырғанбыз. Яғни этанымыз C2H6. Одан нитроэтан алу үшін азот қышқылын қосамыз. Нитрлеуші қоспа H2S4 қатысында. Сонда бізде C2H5NO2 плюс H2O. Бұл реакция естеріңізде болса, Коновалов реакциясы деп айтқанбыз. Тест сұрағында бар Коновалов реакциясы. Этанның зат мөлшері 2 моль. Бізге нитроэтанның массасын сұрап отыр. Мына жерде коэффициентіміз 1, әмеріміз бізде 75. Сонымен бізде 75-ті 2 көбейтеміз, ол 150 грамм. Келесі 10-ші тапсырмада. Қыс мезгілінде автомобиль радиаторына құятын антифризді дайындау үшін қолданылатын зат. Бұл жаңағына біз қарастырған этилен гликол. Не мына жерде оқысаңыздар, қыста қатпайтын сұйық зат антифриз дайындау үшін пайдаланылады деп тұр. Яғни бұл да теориялық сұрақ. Сонда теориялық сұрақтарға жауап беру үшін сіздерге кітапты көбірек оқу керек дейсіз. Әдетте оқушылар теориялық сұрақтан біз қиналамыз дейді. Шын мәнінде теориялық сұрақтан қиналмайсыз егер кітапты көбірек оқысаңыз. Сол үшін теориялық сұрақтардан қиналмау үшін кітапты көбірек оқу керек, конспект жазу керек, әрі оны жүйелі оқу керек. Әсіресе осындай тез сұрақтармен жұмыс жасаған кезде кез келген табылмаған сұрақты бірден кітаптан іздеу керек. Сонымен бұл жердегі дұрыс жауабымыз бізде этилен гликол екен, этилен гликол. Енді мынау жерге қарасақ мысалы, мынадай бір реакция берілген. Мынау зат сіздер білесіздер, глицерин. Оған мыс гидроксидін қосып жатыр. Бұл әдетте көк тұнба, мыс гидроксиді. Ал енді соны қосқан кезде мынадай комплекс қосылып сүзіп тұр, міне мыс ортасында тұр, екі жағында екі глицераттар, сонда мыс глицераты деген зат. Біздің жауабымызда мысалы мыс глицераты. Егер сен дұрыс жауабын этилен гликол екенін білсең, онда мына қалғандарын қарау керексің. Глицерин тринитраты деген не? Ол қайда қолданылады? Не үшін қолданылады? Мыс глицераты деген не? Глицерин ол қандай зат? Этанол ол қандай зат? Не? Сонда сіз тек қана бір сұрақ емес, мынаның барлығын қарап шықсаңыз, бұлар қайда қолданылады? Неге қолданылады? Мында біраз теориялық сұрақтың сіз жауабын табасыз. Мысалы міне, мыс глицераты ол жаңағы глицеринді анықтағанда түзілетін комплекс қосылыс. Мысалы көп атомды спирттерге сапалық реакция деп тұр. Сонда көп атомды спирттерді біз мыс гидроксиді арқылы анықтайды екенбіз. Оның нәтижесінде мыс глицерат түзіледі екен. Не, осының барлығы жай теориялық сұрақтар. Осы қаңтар айында өткен ОБТ-ның кезінде есеп болды, мысалы мыс глицераты түзілген есеп. Дәл осы теңдеу бойынша. Сол үшін мынадай теориялық сұрақтарды қараған кезде сіз тек қана дұрыс жауап емес, оның қасында басқа заттарды да қарау керексіздер. Ол қайда қолданылады, ол не зат, оны қалай алынады деген сияқты. Сонда сіздер теориялық сұрақтарға жүйелі дайындалған боласыздар. Келесі 11-ші тапсырмада элементтің реттік нөмірі анықтайды дейді. Реттік нөмір деп отырғанбыз, мысалы мынау жерде натрийді алсақ, мынау 11 оның реттік нөмірі. Ал енді осы 11 нені білдіреді? Енді біз білеміз атомда 3 бөлшек бар. Ол нейтрон, не ешқандай заряд жоқ, нөл заряд, электрон теріс зарядта, протон оң зарядта. Сонда мынау реттік нөміріміз ол мына протонмен электронға тең болады. Енді мына нейтронды біз қалай табамыз десек, мынау атомдық массаны біз жоқтап алсақ мынау санымыз 23 болады. Осы 23-тен реттік нөмірді азайтсақ, онда мынау нейтронымыз шығады. Мысалы 23-тен 11-ді азайтамыз, 12 нейтрон қалады бізде. Ал 11 электрон, 11 протон. Сонда бізде реттік нөміріміз ол протон мен электрон санын көрсетеді. Сондай-ақ
Bizde tağı yadro zariyatı degen ugum bar. Yadro zariyatı degen ul yadrodagı bölşek, misal bizde proton men nitron, ol jerde protonda zariyat bar, sonda yadro zariyat ol proton degen sözben birdey. Proton eke sinonim. Yadro zariyat proton degen. Sonda elementtердин реттик номери аныктайды ядро зарядын жана электрон санын. Бул бизде туруш жоопко келип тур. Анткени ол реттик номер протонго да тең, электронго да тең. Мына жерде дурус эмес айткан нейтрон саны дейт. Көрүп отурганыбызда мисалы реттик номери 11 натрий үчүн, а нейтрон саны 12. Ул экөө тең эмес аныктамайт. Протон нейтрон, тагы да нейтрон деген сөз бар. Нейтрон атомдук масса, дурус эмес атомдук масса ул реттик номерге аркылуу аныктамайбыз. Электрон саны атомдук масса. Электрон саны дұрыс, бірақ атомдық масса деп отырғамыз дұрыс емес. Өйткені атомдық масса бұл жерде 23, реттік нөмірі 11. Сонда сіздер келесідей теңдікті білу керексіздер. Кез келген элементтің реттік нөмірі, реттік нөмір тең болады протон санына, тең болады электрон санына және ядро зарядына. Сосын ядро заряд деген сөз ол протон екеуі бір ұғым. Келесі сұрақты қарастырайық. Келесі бізде ауыл шаруашылығы зиянкестерімен күресте тотиаин деген атпен белгілі мыс 2 сульфатының кристаллографтың малярдық массасы дейді. Бұл сұрақты енді сіздерге негізінен айтып қойды. Мыс сульфатының кристаллографты өзі мыс сульфатының бар жоқ бір ғана кристаллографты бар. Бірақ кейде сіздерге осы атын да айтпайды. Мысалы ауыл шаруашылық зиянкестермен күресте қолданылатын зат деген сияқты солай ғана бере салу мүмкін. Сосын қалың формула беру мүмкін. Ол не? Сіздерде бұл нақты теориясы 10-шы кластың оқулығының 247-ші бетінде тұр. Суда белсенді түрде қосып алып, мыс купросы тотиаин міне. Мыс купросы деген даты бар оның. Деп аталатын кристалл гидраттар түзеді. Тотиаин минералды бояулар, бояу дайындауда және өсімдіктерді дәрілеуде қолданылады дейді. Сонда сіздерден сұрап отырғаны, мына купр мен С4-5H2O. Мынау заттың молекулалық массасын сұрап отыр екен. Онда бұл заттың емерін табу үшін сіздер купр мен С4-тің емерін табасыздар. 64, 32, оттек 4, 64, жалпы қосындысы 160. Енді судың емерін жақсы білесіздер, ол 18. Оны 5-ке көбейтеміз, 90. Ал енді мына арасындағы нүкте көбейту емес, қосамыз. Сонда 160-қа 90-ды қосамыз. 160 ол купр мен С4-тің емері, 90 ол 5 судың емері. Осыны қоссақ бізде жалпы емер 250. 250. Сонда малярлық массамыз 250 граммол. Енді мыс купросы мына жерден көріп отырғанымыздай, ол көк түсті зат. Мынау енді оның кристалы. Біз оны қыздырған кезде мыс сульфаты. Мыс сульфатымыз ақ түсті зат және 5 су. Яғни бұл кристалдық суынан айырылады біз қыздырған жағдайда. Көбінесе ерітінді дайындау есептерінде бұл кристалл гидрат көбірек кездеседі есептердің ішінде. Енді сонда сіздер бүгінгі тест талдаудан кейін осы 247-ші бетті ашсаңыздар, қалың сульфаттар тұр, көптеген сульфаттар, яғни сол не, мынау жерде мысалы мырыш сульфатының гептагидраты тұр. Ол мысалы байланыстырушы және дезинфекциялаушы зат ретінде маталарды бояған кезде басқа ретінде қолданылады. Осындай ол әрбір заттың қолданылуын оқып есте сақтауға тырысу керексіздер. Келесі 13-ші тапсырма. Мынадай тізбек берілген, енді көп коэффициент қойылатын саты дейді. Мына жерде мына 2-ші сатыдан бастап 5-ші сатыға дейін бұлар барлығы бір реакция міне. Коэффициенттер біреу ғана, жай ғана орынбасар реакциясы. Бұл жерде ең көп коэффициент ол 1-ші сатыда болады. Ол қандай реакция? 1-ші сатыда алюминий 4С3 плюс 12H2O, яғни алюминий карбидінің гидролизі. Сонда бізде 4 алюминий гидроксиді шығады, тұнба, және 3 метан газ шығады. Бұл реакция сіздер 11-ші кластың 1-ші тарауынан білесіздер, метанның зертханада алыну реакциясы алюминий карбидінен. Өзі жалпы сіздер 11-ші сынып оқулығында 2 карбидті оқисыздар. Біреуі алюминий карбиді, одан метан алынады, ал екіншісі кальций карбиді, кальций С2. Бұған біз су қосқан кезде алынатын газымыз ацетилен С2H2 және кальций гидроксиді. Сонда бұл екі карбидті өте жақсы білу керексіздер. Алюминий карбидінен метан аламыз, кальций карбидінен ацетилен аламыз. Келесі 14-ші тапсырмада есеп берілген. Мынау термохимиялық теңдеудегі 3:2 грамм метанол түзілгенде бөлінетін жылу мөлшері. Яғни мынау жерден ғана біз пропорция жасаймыз. Метанолымыз 3:2 грамм болған кезде қанша жылу бөлінеді дейді. Енді онда метанолдың астына эмерін жазсақ 15, 17, 32. Сонда пропорциямыз мынадай. 3:2-де қанша түзілетінін білмейміз. 2, 32-де түзілетін жылуымыз
109. Енді қарап отсақ, мына 10 есе кіші, онда 10-да 9 болу керек. Бұл бізде сыр жауап. Келесі тапсырмамыз. Coca-Cola ең танымал сусын. Яғни Coca-Cola мен басталып тұр. Қазіргі Coca-Cola-ның құрамы қанат тағы осылай берілген. Жалпы сонда бізде Coca-Cola-ның құрамында болатын қышқыл деп тұр. Бұл да бізде теориялық сұрақ. Иә. Кітапты сіздерді 10-шы класстың оқулығының 235-ші бетін қарасаңыздар, мысалы Coca-Cola деген жер бар. Фосфор қышқылы улы емес, сондықтан оны кейбір салқындатқыш сусындарға қосады. Мысалы Coca-Cola. Яғни бұл кітапта жазылған ақпарат. Сондықтан дұрыс жауабымыз H3O4. Егер сіз мынаны білмесеңіз, кітапты оқымаған болсаңыз, онда мынаның барлығын есептеуге тура келеді. Мысалы, процент бойынша сізге MR табуға тура келеді. Одан кейін екінші. Егер тіпті сіз мынау процент бойынша есептеуді білмеген жағдайда да, қарасаңыз, бұл жердегі қышқылдың құрамдық элементтер сутек, фосфор, оттек. Яғни бұл фосфорға қатысты қышқыл. Сонда мына жауаптардың дұрыс болуы мүмкін емес деген сөз. Мына екі ғана жауап. Ал енді сіздер жақсы білесіздер, 10-шы класс жалпы мектептің химиясында біз фосфор қышқылын жақсы қарастырамыз. Метафосфор қышқыл туралы көп ақпарат жоқ. Сондықтан да сіздер мынау элементтерге қарап, мынау көт белгілесеңіз де дұрыс жауапқа жету мүмкіндігіңіз жоғарырақ. Енді мынау жерде тағы да қарасаңыз, мысалы, фосфат иондарына сапалық реакция күміс нитратын ерітіндісімен әсер еткенде сары тұнба түзеді. Яғни сіздерде күміс аргентум 3, ПО4 сары тұнба деп айтып отыр. Көбінесе балалар осындай тұнбалардың түсін сұрап жатады. Қандай түс? Оның барлығы сіздерде кітапта жазылған. Сол үшін кітапты көбірек оқу керек. Осындай түйіндерге көңіл бөлу керек. Мысалы, мына жерде тағы да өнеркәсіпте фосфор қышқылын екі әдіспен алады. Не? Экстракциялық және термиялық. Бұны да сізге тест сұрақ ретінде беріп қою әбден мүмкін. Сол үшін осындай әрбір сөйлемге көңіл бөліп оқу керек кітаппен жұмыс жасағанда. Келесі тапсырмамыз. Есеп берілген. Натрий гидроксидімен 24 грамм алюминий мен мыс оксидінің қоспасы әрекеттескенде мынадай натрий металиуминат түзілген болса, қоспадағы мыс оксидінің массасы. Енді бұл есептің берілгенде қате кеткен, ол мына жерде жай ғана оксидінің деп тұр. Мына есептің берілгені бойынша бізде қоспамыз алюминийден және мыс оксидінен тұрады дегенді білдіріп тұр. Өйткені мына жерде мыс оксидінің деп тұр. Ал шын мәнінде бұл жерде оксидтерінің. А неге ол қате екенін біз қазір бұл есептің шығару барысында көреміз. Онда негізі дұрыс оксидтерінің болу керек. Онда әдетте мыс оксидімен бізде сілті әрекеттеспейді. Өйткені сілтімен әрекеттесе тек қана қышқылдық оксид немесе екі дайлы оксидтер. Ал мыс оксиді бізде негіздік оксид. Ал алюминий оксидімен натрий гидроксид әрекеттесе натрий OH. Қыздырған жағдайда бұл металиуминат түзіледі. Натрий, алюминий, O2 және су. Мынадай реакция жүреді. Енді осы жерде металиуминаттың массасы берілген 22,5 грамм. Алюминий оксидінің массасын тауып алуға болады. MR бізде 102, ал мына жерде 82, өйткені 23, 27, 32. 82-ні екіге бөлсек 164. Енді осыдан X тапсақ, масса алюминий 2 O3, ол 102-ні көбейтеміз 22,5-ге, бөлеміз 164-ке, сонда 14 грамм шығады. Енді біз білеміз, мына екеуінің массасы 24 грамм болған, не, 24 грамм берілген. Оның 14 граммы алюминий оксиді, сонда қалған 10 грамм мыс оксиді деген сөз. 24-тен 14-ті азайтсақ 10 грамм қалады. Бұл есептің дұрыс жауабы. Ал енді біз басында қате кеткен деп отырғанбыз. Себебі бізде жай алюминийдің өзімен де натрий гидроксид әрекеттесе береді. Мысалы, алюминий плюс натрий гидроксиді плюс су, 2 су қыздырған жағдайда натрий алюминий O2 2U және 3H2. Мынадай реакция жүреді. Сутегіміз 4-6, бәрі дұрыс тең. Енді мынаның массасы бізде 22,5 грамм. Мынаның массасын біз тап білмейміз. Астында 54, 2-ге көбейткенде. Мынамыз бізде жаңағына есептегеніміз 164. Масса алюминий тапсақ 54-ті 22,5-ге көбейтеміз. Бөлеміз 164-ке, сонда бізде 7,4 грамм шығады. Ал енді жалпы бізде 24 грамм қоспа, оның 7,4 грамм алюминий оксиді болса, онда ар жағында 16,6 грамм мыс оксиді болады. Купром оның массасы болады. Енді ондай 16,6 деген жауап жоқ не, қарап отырсақ. Есептің берілгені қате кетті деп отырғанымыз осы. Бұл жерде оксид емес, оксидтерінің болу керек. Сонда ол алюминийдің оксиді, мыстың оксиді деген сөз. Ондай есебіміз жауапқа сәйкес шығады. Келесі 17-ші тапсырмада.
Натрий хлоридінің массалық үлесі 25%, массасы 100 грамм ерітіндісімен. Құрамында натрий хлоридінің массалық үлесі 15%, 100 грамм ерітіндісі араластырылды. Алынған ерітіндінің массалық үлесі. Яғни бұл жерде 2 натрий хлоридінің ерітіндісі араластырған. Бірінші, M1 ерітінді 100 грамм, оның массалық үлесі 25. Екінші ерітіндіміз, бұған қосылатын екінші ерітіндіміз, M2. Екінші ерітіндіміз 300 грамм, массалық үлесі 15%. Енді екеуін қосқанда бізде үшінші ерітінді алынады. Онда M3-іміз ол 400 грамм. Өйткені бірінші ерітінді 100, екіншісі 300, сонда екеуін қосқан 400. Енді осы жердегі массалық үлесіміз омега 3 қанша болады деп сұрап отыр. Егер сіз материалдық баланс теңдеуін білсеңіз, бұл өте оңай есеп. Ол материалдық баланс теңдеуі қандай? M1 омега 1 плюс M2 омега 2 тең M3 омега 3. Сонда мына екеуінің көбейтіндісі бізде 2500, мына екеуінің көбейтіндісі 4500 тең 400 омега 3. Енді мына екеуінің қосындысы бізде 7000, омега 3-іміз 7000-ді бөлеміз 400-ге. Одан нөлдер қысқарып кетеді, сонда 70-ті 4-ке бөлсек 17,5%. Дұрыс жауабымыз 17,5. Енді осындай есептерде тағы бір нәрсе көңіл бөлу керек. Мысалы бастапқы процент 25 және 15. Осы екеуін қосқанда бізде шығатын процент осы екеуінің арасында болу керек. Омега 3-іміз ол 25-тен кіші, 15-тен үлкен болу керек. Мысалы мынау жерде 12,5 дұрыс емес, мысалы 25,7 дұрыс емес. Мына үшеуінің біреуі дұрыс. Оны біз есепті шығармай тұрып осылай ойлануға да болады. Кейбір сұрақтарда сондай болған, мысалы процентіміз бір ғана процент сәйкес келетін аралыққа, ал қалғанының барлығы мүлдем сәйкес келмейді. Онда есепті сіздерге толық шығармай-ақ, бірден сол жауапты белгілей салуға да болады. Келесі тапсырма. 8 грамм алтын жүзіктің тазалығын тексеру үшін жүзікке концентрлі азот қышқылын тамызғанда ерітінді түсінің көгеруі, яғни көк түс пайда болады дейді, және 3-те 36 литр қоңыр газдың. Қоңыр газ, сіздер жақсы білесіздер, NO2 бөлінген байқалды. Жүзік құрамында мыс қоспасы бар екенін ескерсек, онда алтынның тазалығы. Бұл әдеттегі қоспаның есебі. Алтынның азот қышқылымен реакциясы болмайды. Ал мысымыз концентрлі азот қышқылымен бірден теңестіріп жаза берейін. Мыс нитраты NO2 және 2 NO2 және 2 су. Мынада реакция жүреді. Енді бұл жерде реакцияны білсек есебіміз оңай. Мынау қоңыр түсті газымыз 3-те 36 литр деп берілген. Онда астында бізде 22-де 4 2-ге бөлеміз, 44-те 8. Мыстың мөлшері бізде 64, массасымыз табамыз. Сонда масса мысымыз 64-ті көбейтеміз 3-те 36-ға, бөлеміз 44-те 8-ге, сонда 4-те 8 грамм шығады. Енді бізде жалпы қоспаның массасы 8 грамм болған. Онда масса алтынды табу үшін 8-ден азайтамыз мыстың массасын 4-те 8 грамм. Сонда 3-те 2 грамм. Соңғы жауабымыз 3-те 2 грамм. Бұл есепте сонда маңыздысы сіздерге концентрлі азот қышқылының химиялық қасиетін білу керексіз. Енді концентрлі азот қышқылының және концентрлі күкірт қышқылының химиялық қасиеттері туралы. Осы менің YouTube каналымда бір видео сабақ бар, яғни металдардың осы концентрлі азот қышқылы, концентрлі күкірт қышқылдарымен реакциясы туралы. Сол видеоны қарасаңыздар болады, ол жерде жаңа концентрлі азот қышқылы немесе сұйық азот қышқылы, концентрлі күкірт қышқылы қандай заттармен, қандай металдармен әрекеттеседі, қандай металмен әрекеттеспейді, сол туралы барлық ақпаратты біле аласыздар. Енді келесі 19-ші тапсырма келейік. Бұл жерде де есеп берілген. Массасы 5-те 4 грамм алюминий, массасы 500 грамм 75% күкірт қышқылымен әрекеттескенде бөлінген SO2 газдың көлемі. Бұл жерде де есеп берілгені қате. Жалпы есепті шығаруға болады белгілі бір санды мәнді, бірақ әдетте мына процентке қарасақ 75% деп отырамыз, ол концентрлі деген сөз. Концентрлі әдетте күкірт қышқылы 70%-дан аса концентрлі болады. Ал енді концентрлі күкірт қышқылымен алюминий, тек қана алюминий емес, темір, хром әдеттегі жағдайда әрекеттеспейді, бірақ бізге әрекеттескенде деп тұр. Ол әрекеттеседі егер қыздырған жағдайда, температураның қатысында. Мына есепте бізде ешқандай қыздыру туралы сөз айтылмаған. Қате деп отырғанымыз осы жерінде. Енді әдеттегі жай күкірт қышқылы ол әрекеттесе береді мына металдардың бәрімен. А бірақ концентрлі күкірт қышқылы әдетте бұларды пассивтендіреді, әрекеттеспейді. Тек қана қыздырған жағдайда реакция жүреді. Сонда мынау есептің шартында ол қыздыру туралы сөз айтылмаған. Енді есептің шығарылуына келсек. Мұнда алюминий, бұл енді ТО92 реакциясы, күкірт қышқылымен концентрлі
Hareketleşkende alüminy sulfatı tüzlet. Және SO2 gaz tüzlet деп айтады. Енді су тұрақты өнім. H2O. H2O мен сульфат енді тұрақты өнім. Енді бұны теңестіру үшін электрондық баланс әдісін қолдансақ болады. Бірінші алюминийді теңестіріп алайық. Мына жерде 2 алюминий тұр, онда мынаның алдына 2 қояйық. Одан кейін барып бізде алюминий 0-ден плюс 3-ке дейін артты. Онда 0-ден 3-ке дейін 3 электрон беру керек, бірақ бізде 2 атом, онда 6 электрон берді. Тотыға тотықсыздандырғыш. Ал енді күкіртіміз плюс 6-дан күкірт плюс 4-ке дейін кеміді. Onda kurt bizde 2 elektron kosu aldı. Plus 2 elektron. Şimdi o sujirden elektronik balansı yasa uçundan kuvvetimiz 3'ke. O sujirimiz koeffisiyentine baru gerek. Yeni kurt ışığının adına 3 bolu gerek. Bırak bu sujirde tağı da plus 6 bulatın kurt bar. O da 3. Onda o 3'ke kosulat. Sonda jalp 6 bulat. Şimdi sutek teñestiru uşun 12 sutek bar. Onda mınanın adına 6 koyamız. Jalpı sanasaq. Ottegimiz 24. Mına jerde 12. 6, 18, 6, 24. Бәрі тең. Реакцияны теңестіріп алдық. Енді біз есепке келсек. Алюминийдің массасы берілген. 5 те 4 грамм. Күкірт қышқылының массасы мына 500-дің 75%-ін табамыз. Ол бізде 375 грамм. Енді бізден сұрап отырғаны мына газдың көлемі. Қанша дейді? Енді алюминий 27-ні 2-ге көбейтсек 54. Енді 98-ді 6-ға көбейтсек. Yani 106'a көбейтсек ол 600. Енді 600-ден 2 12-ні азайтамыз, сонда 588. Мына жерден көріп тұрмыз 01. Енді мынау 01-ден көбірек. Өйткені 01-іміз ол 58 де 8 болу керек. Ал енді бөліп көрсек ол 0,63. Яғни 0,63 алады. Енді күкірт қышқылы әлдеқайда көп екені көрініп тұр. Онда біз есептеуді алюминий бойынша жасаймыз. Онда 5 те 4 те 2. Ал мына жерде көлем табу керекпіз. 2. Онда 54-те мынаның астында бізде 22-де 4 3-ке өтеміз 67-де 2. Сонда пропорциямыз 54 5-те 4 67-де 2-де x. Енді көріп отқанымыздай 10 есе аз, онда 67-де 2-ні 10-ға бөлсек 6-да 72 литр. Сонда бұл есептінде жаңа берілгенде мәтінінде химиялық қателік бар. Келесі тапсырма. Атмосферада қышқыл жауын түзу үшін келесі өзгеріс жүзеге асу керек. Жалпы осындай тапсырмаларда мен үнемі бір техниканы айтам. Ол мысалы мына заттардың қайсы көп қайталанады соны қараймыз деген. Мысалы азот бізде 4 рет кезігеді. Мына мынау жауап сызып тастауға болады. Екінші заттардың ішінен NO 2 рет кезігеді. Мына мынау жауаптар сызып тастауға болады. Үшінші заттардың ішінен NO 2 2 рет кезігіп тұр. Мына мынау жауаптар енді онсыз дұрыс емес дедік. Енді ең соңында бізге айтып отыр қышқыл жауын деп отыр. Яғни соңғы өнім сендерде қышқыл болу керек. Ал мына жерде тұз, мына жерде қышқыл. Сонда дұрыс жауабымыз E. Сонда сіздерде мынадай тапсырмаларды егер сіз тіпті қалай жасау керек екенін білмесеңіз де кішкене ойланып көруіңізге болады. Ең көп қайталанатын дегендерді қарайсыздар. Одан кейін мына өзі айтып отыр қышқыл жауын. Яғни соңғы шығатын зат сені қышқыл болу керек дегенді білдіреді. Қышқыл болатын мысалы екеуінде ғана. Сол арқылы да сіздерге біліп алуға болады. Өйткені атмосферада өзі атмосфера негізінен O2 мен N2-ден тұрады. Ол жерде фосфордың ешқандай қатысы жоқ ауада атмосфераға. Сонда дұрыс жауабымыз соңғысы болады. Келесі көп жауын таңдау тапсырмалар. Натрий сульфаты мен барий хлориді арасындағы жүретін реакцияның молекулалық толық және қысқартылған иондық теңдеуіне коэффициенттердің қосындысы дейді. Так бізде 3 коэффициент табу керек, онда реакцияны жазайық. Натрий сульфаты. Натрий 2С4 плюс барий хлор 2. Сонда бізде барий сульфаты тұнба болады. 2 натрий хлор. Бұл реакциямызда молекулалық теңдеуіндегі коэффициенттеріміз 1, 1, 1, 2. Жалпы 5-ті беріп тұр. Молекулалық теңдеуіндегі коэффициентіміз. Енді иондық теңдеуінде дегенде, толық иондық теңдеуінде дегенде біз мынаны ионға бөлеміз. Онда 2 натрий плюс SO4 2 минус бар 2 плюс. Бұл ионға бөлінеді. Еритін заттар 2 хлор минус. Енді бар SO4 бізде тұнба, оны бөлмейміз. Бар SO4 тұнба. Натрий хлориді бөлінеді. 2 натрий плюс 2 хлор минус. Сонда бұл жерде коэффициенттеріміз не? 2, мына жерде 1, 3, 4, 6, 7, 9, 11. Дұрыс жауабымыз 11. Енді ең соңғы қысқартылғанда бізде натрийлар қысқарып кетеді, хлор қысқарып кетеді. Сонда сульфат, барий сульфат үшеуі ғана қалады. Ол коэффициентіміз 3-ке тең. Дұрыс жауабымыз сонда A, C, G.
Келесі 22 сұрақ. Термохимиялық теңдеу берілген. Температура төмендегенде тепе-теңдіктің ығысуы. Мына жерде оң реакциямыз бізде экзотермиялық. Ал енді температура төмендеді деген сөз. Онда тепе-теңдігіміз осы экзотермиялық реакция жаққа қарай ығысу керек. Онда тепе-теңдігіміз оңға қарай ығысады. Оңға. Енді сол оңға деген мағынаны қарайық. А жауапта экзотермиялық процесс жағына. Дұрыс. Оң реакциямыз экзотермиялық. Қатты заттар түзу жағына. Ешқандай қатты зат жоқ. Газдардың көлемі арту жағына. Енді көлемдеріне қарасақ. Мына жерде 2 көлем, 1 көлем. Мына жерде 2 көлем. Сонда бастапқы көлеміміз 3, соң көлеміз 2. Енді бізде айтып отыр, газдардың көлемі арту жағына. Яғни бұл солға қарай деп тұр. Дұрыс емес. Эндотермиялық. Дұрыс емес. Тура реакция бағытында. Дұрыс. Турамыз біз оң реакция. Енді қысым төмен деген жаққа дейді. Онда бізде қысымның төмендеуі тепе-теңдікті көлем артатын жаққа қарай ығыстырады. А бізде көлеміміз ол оңға қарай артады. Демек бұл да дұрыс емес. Сұйық заттар түзу. Ешқандай сұйық зат жоқ. Кері реакция бағытында. Дұрыс емес. Сонда дұрыс жауабымыз А және Е. 23-те көміртектің ыстық концентрлі күкірт қышқылымен еру нәтижесінде түзіледі. Бұл да теориялық сұрақ. Ол сіздерде 10-ші сынып оқулығында жаңа күкірт тақырыбында бар. Көміртектің ыстық концентрлі күкірт қышқылында еруінде мынадай теңдеумен көрсетуге болады деп. СО2, СО2 және су түзіледі. Онда дұрыс жауабымыз А, G, H екен. Сондай-ақ осы жерде қарасаңыздар, міне күкірттің өзінің концентрлі күкірт қышқылымен реакциясы бар. Жалпы күкірт қышқылынан өзі концентрлі күкірт қышқылынан көбінесе СО2 түзіледі. Онда көміртектен бізде СО2 түзіліп тұр. Ал енді мына жерге келсек, мынадан СО2 түзіледі. Сәйкесінше S-тен де SO2 түзіледі. Сондықтан бұл жерде бір ғана газ. Сондай-ақ осы бетті оқысаңыздар тағы да міне күкірт қышқылын және оның тұздарына барит тұздарынан ерітіндісі реактив болып табылады. Мынадай анионы ерімейтін ақ тұнба түзеді міне. Сонда сіздер кітапты оқыған кезде осындай әрбір деталға көңіл бөлу керек. Мысалы сульфат иондарын біз баримен анықтайды екенбіз. Ақ сүт тәрізді, мына сүт тәрізді ақ тұнба болады. Келесі сұрағымыз 24. Гидроксидті екі дайлық қасиет көрсетпейтін металл. Енді бұл жерде қарап отырсақ бізде рубиди. Рубиди ол сілтілік металл. Ол ең күшті негіз. Ол ешқандай екі дайлы болмайды. Қалайының гидроксиді бар. Қалай 4 валентті гидроксид екі дайлы болады. Инди. Мысалы индидің біз химиялық қасиеттерін әдетте қарастырмаймыз мектепте. Германиді қарастырмаймыз. Бірақ біз білеміз кальций гидроксиді ол сілті. Екі дайлық қасиеті жоқ. Натрийдің де екі дайлық қасиеті жоқ. Калийді біз әдетте білмейміз, мектепте қарастырмаймыз. Алюминий ол екі дайлы. Келесі 25-ші тапсырмада ароматты көмірсутек. Яғни ароматты көмірсутек дегеніміз ол CnH2n-6. Мынау формулаға сәйкес келетін көмірсутектер. Онда біріншісі C9H12 сәйкес келеді. Бұл бізде кумолдың формасы болады. Изопропил бензол. Мыналар сәйкес келмейді. Мынау алкин, мынау алкен, алкен, алкан. Алкин. Мына жерде енді H16 болу керек. Алкан. Мына жерде бізде этил бензол немесе бұл жаңағы біздің орта мета параксилолдарымыз болады. Сонда дұрыс жауабымыз А және H. Ароматты көмірсутек дегенде сіз сонда жалпы формасын білу керексіздер. Келесі 26-ны сұрақ. Бұл да бізде химиялық тепе-теңдікке қатысты екен. Айтпақшы, егер сіздерде химиялық тепе-теңдік бойынша қиындықтар болса, бұл туралы да видео сабақ бар менде YouTube каналда. Осы видеоның астына мен оның ссылкасын қалдырамын. Сол жерден қарап көрсеңіздер болады. Тепе-теңдік әдістесе өздеріңіз байқасаңыздар, көбінесе көп жауабын таңдау сұрауларында келеді. 2 балдық есептерде, 2 балдық тапсырмаларда. Сол үшін бұл тақырыпты өте жақсы білу керексіздер. Енді тапсырмаға келсек, бұл тапсырманы біз кешегі нұсқамызда да талдағанбыз. Күкірт диоксидінің шығымын арттыру үшін қолданылатын жағдай. Яғни бізге тепе-теңдікті оңға қарай ығыстыру керек. Күкірт диоксидінің шығымы деген сөз, соны көбірек алу керек біз. Бірден бізге қажетті жағдайларды қарап алайық. Әдетте бізде тепе-теңдікке әсер ететін 3 фактор бар. Бірінші ол температура. Ал енді біз оңға қарай ығыстыру үшін оң реакциямыз экзотермиялық. Онда экзотермиялық реакция үшін температураны төмендегені керек. Онда бірінші жағдай осы, температураны төмендету керек. Екінші қысым. Қысым ол газдардың көлеміне қарайды. Мына жерде H2S пен O2 екеуі де газ. Бұл екеуінің коэффициенттері 2, 3, 5. Яғни бастапқы көлеміз 5 көлем. Мына жерде су сұйық зат деп тұр. Көмір күкіртті газымыз ол 2, 2 көлем. Сонда
Біздің оң реакциямыздың бағытында көлеміміз кеміп жатыр. Яғни 5-тен 2-ге дейін кеміп жатыр. Онда көлем кемісе біз жақсы білеміз, қысым арту керек. Онда екінші бізге қажетті фактор ол қысымның артуы. Ал енді үшінші концентрация бойынша SO2-нің шығымын арттыру үшін осы SO2-нің өзінің концентрациясын төмендетеміз. H2O-ның концентрациясын төмендетеміз. Ал H2S-тің концентрациясын арттырамыз және O2-нің концентрациясын арттырамыз. Өйткені бізге концентрациясын арттырсақ, кері жағына ығысады тепе-теңдік. Ал концентрациясын төмендетсек, соның өзіне қарай ығысады. Енді осыларды іздеп көрейік. Температураны өзгертпеу. Бізге керек температураны төмендету. Дұрыс емес. Қысымды төмендету. Бізге қысымды арттыру керек. Дұрыс емес. Судың концентрациясын арттыру. А бізге оны төмендету керек. Дұрыс емес. Күкірт сутектің концентрациясын арттыру. Ол не бар? Дұрыс. Қысымды арттыру. Дұрыс. Оттек концентрациясын азайту. Керісінше бізде оттектікін арттыру керекпіз. Дұрыс емес. Оттек концентрациясын арттыру. Дұрыс. Температураны жоғарылату. А бізге керек температураны төмендету. Сонда дұрыс жауабымыз үшеу. Мында бұндай сұрақтарға сіздер анализ жасағанда бірінші былай сізге не керек соны тез-тез белгілеп алып, содан кейін қарасаңыздар жылдам сіздер табуға болады. Келесі 27-ші тапсырмада қыздырылған калий OH ерітіндісі арқылы хлор жібергенде түзілетін заттар. Бұл енді сіздерді 10-шы класстың оқулығында бар галогендерде. Мына жерді қарасаңыздар, міне суық сырты, ыстық сырты. Бізге керегі ол қыздырылған деген ыстығы керек. Мынау реакция керек болып тұр. Мұнда калий OH пен хлор әрекеттескенде калий хлораты, калий хлориді және су түзіледі екен. Су бар, калий хлорат, хлориді және калий хлораты. Енді қарап отырсаңыздар, міне суығында ол гипохлорит түзіледі. Калий хлор О түзіледі. Бұл екеуінің айырмашылығы бар. Бұл да теориялық сұрақ, оны білу керексіздер. Содан кейін мынау жерге көңіл бөлсеңіздер міне. Әдетте мынау сіздер жақсы білетін Бертолли тұзының айырылу реакциясы. Бұл өршіткінің қатысында жүреді. Маргенс О2-нің. Ал егер өршіткісі жоқ болса, жай ғана қыздырса, онда бұл жерде оттек емес, калий хлорид мен калий перхлораты түзіледі. Бұл реакцияда міне жазылған, міне өршіткісіз болған жағдайда. Мынау өршіткі қатысында болғанда. Бұндай реакцияларды өте көңіл бөлу керек. Мысалы, мына суық ерітінді, суық сілті, ыстық сілті. Бұлардың айырмашылықтары бар. Теориялық сұрақтардың қиын дейтіні осы, осындай кішкене детальдарға көңіл бөлмесеңіздер, ол сіздерге қиын болып саналады. Келесі 28-ші тапсырмада моносахаридтердің құрамындағы көміртегінің санына қарай жіктелуі. Енді кешегі тапсырмада бізде көмір сулардың жіктелуі болған, мысалы, моносахарид, дисахарид, полисахарид деп. Енді бүгінгі сұрағымыз моносахаридтер туралы. Мұнда міне 3-те 17-ші параграф екен, бұл сіздерде 11-ші класстың кітабында ең басында жазылып тұр. Көміртек атом санына байланысты моносахаридтер тетроза, пентоза, гексоза. Енді биологияда триоза деген бар екен, а бірақ бізде химияда тек қана осы тетрозадан бастап қараймыз. Сонда дұрыс жауабымыз тетрозалар, пентозалар және гексозалар. Енді бағана мен сіздерге айттым, теориялық сұрақтарды қараған кезде біз тек қана дұрыс жауапты табуға асықпау керекпіз әдеттегі дайындық кезінде. Мынау басқа сұрақтарды да қарау керек, бұл нені білдіреді деген. Мысалы, амилаза. Амилаза ол сіздерде міне крахмал өзі екі бөліктен тұрады, амилаза және амилопектин. Мынау жерде жазылып тұр міне крахмал табиғи полимер, ол екі полисахаридтен. Амилаза және амилопектин. Сонда мына амилаза мен амилопектин де олар екеуі де полисахарид. Мысалы, осы жақында ғана тағы бір тест нұсқасында болды. Полисахаридтер деген, ол жерде көбінесе балалар полисахаридтерінде крахмал мен целлюлоза есінде болады. А бірақ бұдан басқа сіздерге полисахарид ретінде амилаза, амилопектин, сосын жануарларда болатын глюкоген болады. Сонда полисахарид дегенде сіздерде 5-еу: крахмал, целлюлоза, амилаза, амилопектин және глюкоген. Көбінесе балалар крахмал мен целлюлозаны жақсы біледі, а бірақ мыналарды белгілемей кетіп қалып жатады. Бұларда кездесе, оларда полисахаридтерге жатады. Ал енді альфа глюкоза және бета глюкоза деген бар. Альфа глюкоза ол крахмалдың мономері. Крахмал полисахарид, міне мына жерде қарасаңыз, ол табиғи полимер деп тұр. Полимер болғанда оның мономері болады. Ал осы крахмалдың мономері ол альфа глюкоза. Ал енді бета глюкоза дегеніміз ол целлюлозаның мономері. Целлюлоза бета глюкозадан түзіледі. Мына жерде таутомер деген тұр. Таутомердің сіздерде жай ғана анықтамасы ғана берілген, бірақ нақты тапсырмалар бұл бойынша келмейді. Ол бір заттың екі түрлі формасы, ерітіндісінде екі түрлі форманың болуы ол таутомер. Мысалы,
glükoza мен бета глюкоза бір-біріне таутомерлер болады. Келесі тапсырмамыз есеп екен. Массасы 90 грамм сіркек қышқыл метанолмен әрекеттескенде 100 грамм күрделі эфир түзілтеді. Күрделі эфирдің шығымы. Онда бірден реакцияны жазайық. Сіркек қышқылымыз CH3SOH метанолмен CH3OH. Онда бізде метил ацетат түзілу керек. CH3COO CH3 плюс H2O. Бұл реакциямыз. Енді сіркек қышқыл массасы 90 грамм. Эфирдің массасын біз бірінші тауып алайық. Мына 100 грамм деп берген ол сіздерде практикасы болады. Мына жерден біз теорияны табамыз. Онда сірке қышқылының молярлық массасы бізде 60. Сірке қышқылының метил эфирі немесе метил ацетат. Оның эмері бізде 74. Енді 60-тан 90 ол 1,5 есесі. 74-тің 1,5 есесі бізде 111 грамм. Немесе 90-ды 74-ке көбейтіп 60-қа бөлсек 111 шығады. Бұл бізде теориялық массамыз. Енді шығым табу үшін жаңа практиканы теориялық білеміз. Яғни 100 грамды бөлеміз 111-ге, көбейтеміз 100-ге. Осыдан жуықтап 90% шығады. Енді көп жауабын таңдау болсаң, басқа да жауаптардың бәрін қараймыз. Сонда 0,9 ол да дұрыс жауап. Келесі соңғы 30-ші тапсырмамыз. 3-те 2 грамм метанды толық емес тотықтырғанда түзілген құмырсқа әлдегетін сутекпен тотықсыздандырғанда алынған спирттің зат мөлшері. Бұл жерде реакциялар жазып керегі жоқ. Біз жай ғана былай схеманы жасайық. Метаннан біз алдық құмырсқа әлдегетін, яғни HCOH. Одан біз алдық метанол CH3OH. Енді қарап отырсақ, міне көміртектің саны тең. Бір көміртек, бір көміртек, бір көміртек. Онда реакцияны жазып қажеттілігі жоқ. Онда метанымыз 3-те 2 грамм. Бізде спирттің зат мөлшерін сұрайды. Онда спирттің зат мөлшері X. Метанның әмері бізде 16. Мынаның зат мөлшері болғандықтан коэффициентін аламыз. Сонда New CH3OH-ымыз, яғни метанолдың зат мөлшері. 3-те 2-ні 1-ге көбейтеміз. Бөлеміз 16-ға. Және бұл 0,2 мол. 0,2 мол. Басқа жауаптарымызда тек қана молмен берілген, сонда дұрыс жауап осы бір ғана жауап. Сонда көбінесе бұл есепті оқушылар қиын деп ойлап қалуы мүмкін, өйткені мына жердегі реакцияларды білмеймін деп. Жаңа реакцияның керегі жоқ, сіздерге айтылған заттарды жаза алсаңыз болды. Метан, құмырсқа әлдегеті және спирт. Спиртіміз ол метаннан метанол түзіледі. Құрметті оқушылар, осымен біздің бүгінгі тест талдауымыз аяқталды. Бүгін теориялық сұрақтарға жан-жақтылы толығымен тоқталдық деп ойлаймын. Енді осы видео сабақты көргеннен кейін сіздер міндетті түрде 10 сыныптың оқулығындағы күкірт тақырыбын және галогендер, оның ішінде хлор. Осы екі тақырыпты оқып шығуға кеңес беремін. Өйткені бұлар өте көп кездеседі тест тапсырмаларында, теориялық сұрақтарда. Мысалы күкірттің қосылыстары, оның жаңағы қолданылуы туралы, хлордың да реакциялары ең көп осы параграфтың. Және оның қолданылуы көбінесе теориялық сұрақтарда өте жиі келетін осы екі параграф. Жақсы, осымен бүгінгі сабағымыз соңына жетті. Келесі сабақтарда жүздескенше аман сау болыңыздар.